қазан айының жермасында басталған браконьер жедел профилактикалық іс шарасы жалғасуда бүгінгі дейін жүргізілген рейдтік шаралар арқылы табиғат қорғау заңнамаларын бұзудың 76-дерек анықталды полицейлер бесінші қараша күні тиелікөл каналының тұсында лада автокөлігін тоқтатқан тексеру барысында көліктің жүк салғышынан резинке қайық аккумулятор тоқ қорғыш құрал қапқа салынған балық табылды оқиға орында екі қызыл ордалық ұсталып сот сараптама тағайындалды сотқа дейінгі тергеп тексеру жүріп жатыр